Есірткі бизнесмен күрес құқық қорғау органдары күресіп жатқан негізгі қылмыстардың бірі. Жасыратыны жоқ, нашақорлыққа көбінесе жастар шалдығады. Алайда бүгінгі күні ересектер арасында да есірткіге әуестенетіндер көбейіп келеді. Жастар арасындағы есірткіге әуестік көбінде білместіктен басталады. Өкінішке орай жастар синтетикалық заттарды жиі тұтынып қана қоймай, есірткі бизнесіне де белсене араласуда. Кәмелетке толмағандар жақсы табыс табамыз деген желеумен бұл кәсіпке белсенді түрде араласады. Бүгінгі таңда Екібастұз қаласында есірткі заттарын таратуға және олардың жарнамалауға қатысты 25-тен астам қылмыстық құқық бұзушылық істер тіркелді. Мысалы ретінде 2007 жылы туған кәмелетке толмаған жас өспірім альфа-ПВП психотроптық заты бар ұсталғаны келтіруге болады. Екібастұз қаласы прокуратурасының мәліметінше есірткінің таралуына және нашақорлықтың алдын алуға бағытталған ақпараттық жұмыс күшейтілген. Қалалық полициямен бірлесіп отырып, есірткі заттары жиі кездесетін аудандарда қала шеттері мен бос жерлердегі жаяу және автопатрульдық маршруттар құрылуда. Есірткіні арнайы делдалдар арқылы сатып алуда қазіргі кезде өте оңай болды. Есірткінің қолдан қолға өтуі адам өзі жүретін көшелерде жүзеге асыру мүмкін. Өзіміз көзімізбен көріп, бір-екі рет полиция шақырғанбыз. Көбінде жас балалар. Полиция қызметкеріне қоңырау шалу керек бірден. Есірткі қылмысының куәгері болсаңыз, не болмаса оларды тарататын орындар жайлы хабарлар болсаңыз, дереу 102 пультіне немесе 8776 606 0484 нөміріне хабарласыңыздар.